Ал Қарағандыдағы аулаларда балаларға арналған көңілді іс-шара өтті. Қоғамдық ұйымдар жазғы демалыс кезінде балғындардың көңілін көтеру үшін ертегі кейіпкерлерін шақырып ауланы нағыз думанға айналдырды. Мұндай бас қосу балалар арасында достықты нығайтумен қатар демалысты көңілді өткізуге де септігін тигізбек. Шара барысында жасөспірімдер түрлі байқауға қатысып, үздіктерге сыйлық берілді. Ал Тұлпар командасының футболшысы балақайларға доппен ойнаудың әдіс-тәсілдерін көрсетті. Бүгін үлкен мейрам болып жатыр. Мына біздің өзіміздің көшемізде керемет балаларға шара өтіп жатыр. Өте қуаныштымыз. Балашағалар риза, балалардың көңілі көтеріңкі. Жиі өтсе тіптен қуанышты болатын едік.